Сәлем достар, сізбен бірге Puzzle Life арнасы, менің есімім Әділ. Мен Алмас. Бүгінгі видеомызда Әли түсіріп тұр. Енді біз бүгін жаз мезгілінің ең атақты, ең керемет тағамдардың бірін кәуап, яғни шашлыкты дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге не керек? Ол үшін бізге ең алдымен міне тауық еті керек. Аз емес, біздің үйде көп адам, сондықтан кішкене көбірек алдық. Одан кейін бізге маринадқа міне пияз керек болады, мынанша пияз жететін сияқты. Одан кейін міне минералка керек болады. Тамыз айтып жүрсең, ары қарай. Не, сірке суы, яғни уксус. Айран, арнайы не осындай шашлыкқа арналған деген не осындай смесь приправ деген немесе осындай приправалар болады. Соларды алса да жақсы болады. Сосын бұрыш, қызыл, сосын тұз, зира, сосын кориандр, ол үгітілмеген болды, біз оны арнайы үгіттік және сосын сарымсақ. Ал енді Алмаз айтып кеткен барлық дәм күшейткіштер мен айран барлығын қосып, қазір керемет маринад дайындайтын боламыз. Ал енді бастайық. Енді тауық аяқтарын міне осындай қалыпқа барлығын бөлеміз. Міне тағы бір айта кетерлік жағдай, міне осындай тауықты міне осындай жерін алып тастаңыз. Түсініп шығарсыңыз. Тауықтың қай жерде екенін, ол жерде не болатынын түсінетін шығарсыз енді. Әдемі кесілетіндер кадрға кіреді. Әдемі кесілмейтіндер кірмейді. Енді кезекті орында бізде пияз. Пиязды осындай үлкен бөлшектермен істесеңдер де болады. Бастысы қазір оның шығыны шықса керемет болады. Міне осылай бөлеміз. Енді Алмаз бұларды алып сала берсін болады. Камераға қарап басын соғып болды. Міне осылай пиязды алып, енді біз ыдысымызға салып, енді Алмаз екеуміз бүйтіп ішіндегі пияздың шырынын кішкене шығарып жібереміз. Осылай Алмаз кезе берсін. Көзді ашқан екен. Енді мұнда біз сарымсақтарымызды қазір кесіп, мұнда салып жібереміз. Оның әдемілігі, сәні керек жоқ, бізге оны тек беретін шырыны ғана керек. Бастысы дәмі шықса болады. Негізінде бұл подачаға емес, подачаға болса әдемірек істеуші болар еді. Бірақ та бұның бәрі бірде қалыпқа, сондықтан бүйтіп кешірсеңіз болады. Ал егер сіз асықсаңыз, сізге егер уақытыңыз болса, маринадқа арналған етті шеттерін емес, үлкен жерлерін кесіп жіберсе болады, пышақпен кесіп емес, тіліп жіберсе болады. Сонда маринад ішіне тез кіреді, сол себептен тез кіргендіктен ол тез дайындалады. Сарымсағымызды міне осында салып жіберейік. Пияз бен сарымсақты салдық, енді тұз, бұрыш барлығын саламыз. Міне енді мынаның барлығы жеткілікті, сондықтан бүйтіп те салса болады. Алмаз алдын ала үгітіп қойған кориандр, онда сеуіп жіберейік. Бұрыш осынша және тауықтың мөлшеріне аз емес деп ойлаймын. Қалай ойлайсың Мастық? Жақсы ма? Иә, жақсы. Ол бәрібір неде маринад суында қалады. Осынша зираны салайық, жеткілікті сияқты. Сеуіп жіберейік. Аса көп керек жоқ, тек қана зиранды. Тек қана зиранды болады. Міне жаңа бұрыштардың қосындысын аштық. Енді ол жерден біз бір 60%-ын ғана салайық, өйткені жаңа қызыл бұрышты салып қойдық. Осылай арнайы міне кәуапқа арналған. Бәрін салсайық. Бәрін салайық, е? Енді Алмаз барлығын салсын дейді, сондықтан барлығын салайық. Енді жаңағы барлық міне істеген маринадымыз міне. Енді бұл маринад тауыққа тез әрі терең сіңу мақсатында біз осындай сірке суын қосамыз. Осындай бір үлкен ас қасық жетеді. Кішкене көп болып кетті, жарайды. Ештеңке қылмайды. Осы соңғысы айранды құйып тастайық.
дәл ойлағанымыздай бетпе бет шықты. негізі осындай әдемішелік бар екенін біз ұмытып кетіппіз. Аяқ астынан тауып алдық мынаны кейде. Байқасаңыз жаңағы барлық маринад аста қалды, енді ақырын осылай барлығын араластырып жесек болады қолмен. Әрине қолды осылай стерилында дұрыстап тұрып жуып алыңыз. Негізінде жаңа Алмаз дұрыс айтады, біз ойламаппыз жаңа. Алдымен сұйығын құйып алу керек. барлық сұйықтарды құйып алып, сосын ең соңында тауықты салу керек еді. Араластырып сосын Ал енді сіз істесеңіз енді соны білесің боласыз ғой енді. Біздің қателігімізден үйренесіз енді. Біздің арнамызға тіркелмеген адамдар көріп отырса, міндетті түрде біздің Fazl Life атты арнамызға тіркеліп қойыңыз. Бұл жерде біз түрлі реакция, түрлі жерлерге барып влогтарды түсіреміз. Одан кейін осылай тамақтарды әзірлейміз. Жаңа рубрика біз оны неде ерекше тағамдардың дәмін көреміз. Оны барлығын арнаға кіріп бағалап кетсеңіз болады. Ал біздің тұрақты көрермендеріміз біздің арнамыз жайлы барлығын біледі. Бәрін бітірдік, енді аузын жауып, осылай мықты жабылатын несі болады. Защелкалар болды. Пісірайық енді. Тағы да сәлем достар. Біз үйден сыртқа шықтық. Міне отымыз да ауылда жанып жатыр. Жаңбыр кетті. Жаңбырға бәрі бұлттады. Бұлттарға қараңдар. Бүгінгі бұлттар. Достар, қысқаша айтқанда біздің мангалымыз жарамай қалды. Төмен болып қалды. Отындарға жақын болып тұрады, бәрі күйіп кетеді әбден. Сол себептен біз гриль шығардық. Грильға енді отындардың астына саламызды. Тура осы сеткінің үстінде нете береміз, қуыра береміз. Негізінде бізде мынау ойда болған, мына грильмен қолдануға. Бірақ біз негізі бүгін екі видео түсіреміз. Біреуі ол шашлык пен кукурузаны пісіреміз. Әне кукурузамыз жатыр. Ол жеке видео. Қазір сіз көріп отырсыз, дайын видео. Енді ол болашақта осы видео көп лайк жинаса, ол тез арада шығады. Сондықтан көбірек лайк басыңыз. Енді ренжімеңіз, өйткені біз бірден мынаны шампурларға кіргізіп қойдық. Енді уақытты көп созбайық, өйткені сізге де, бізге де тезірек болсын деген ойда істеп жатырмыз. Енді Али қоя берсең болатын шығар. Осы отты қойып тұр мұнда. Қараңыз қандай жел болып жатыр. Айтпақшы достар, бірден қазір кейбіреулер комментарийде жазады, андағы не деген үлкен бөлшектер деп. Айтып қояйын, біз алдын ала ойлап едік, осы грильге дайындаймыз деп. Сол себептен мынандай үлкен қып істеп қойдық. Міне енді Али 5-ші шампурымызды қойды. Байқасаңыз, міне үлкен қазір грильдің несінде ол енді керемет қуырылған сызықтармен әдемі болып шығады. Міне профессионал біздің шашлыкмен. Лайк басыңыз. Каналға жазылыңыз. Лайктарды қоюға ұмытпаңыз. Міне Алиде инстаграмға алмас түсіп жатыр. Қазір достар, біздің инстаграмымызға жазылып қойыңыз, Fazl TV деген міне қазір экраныңызда шығып тұр, сілтеме. Байқасаңыз, отта тұрғандар қуырылып қалыпты. Астындағы отын аз болып қалды, оны мына партияны қуырып тастаймыз да, тағы отын салып жібереміз. Әзірге мынаны бітіріп тастаймыз. Мына партияның отыны аз болғандықтан біз мына қақпағын кішкене жауып тастайық, қызу ішінде болсын, екі жағынан астына қуыра берсін.
нүктені кішкене біркелкі болсын ауыстырып жатырмыз, арасын ауыстырып қоямыз достар. Ал міне біздің шашлык мен енді пісіріп жатыр. Қазір енді дайын болады. Мына камерамыздың зарядкасы бітейін деп қалды. Қазір оның басынан оттандырып қоямыз. Қуырылып қалды. Енді іші кішкене дайындалсын. Негізі сырты тез қуырылады. Міне қазір Али ана жақта барлық заттарын пісіріп, барлығын дайындап жатыр. Бізде камераның зарядкасы сәл бітіп қалған. Сол енді қуаттандырып отырмыз осы көліктің ішінде. Қазір біраз уақыт енді отырамыз. Күн деген ыстық болып тұр, ана жаңбырдың жауайын деп тұрғанда қарамастан бүгін күн қатты ыстық болып тұр. Біресе күн шығады, біресе қайтадан көлеңке болады, қайтадан сол тоқтамайды. Достар, лайктарыңызды күтеміз. Ол тек қана біздің зарядканы қуаттандырмайды, сендердің лайктарың біздің каналымызға қуат береді. Лайктарыңызды сондықтан аямай басып отырыңыз. Және міне бізбен Пазлмен бірге, әрдайым бірге болыңыз. Достар, бұл бізде, шашлык емес. Бұл гриль, тауық грилі. Міне байқасаңыз, терісілі грильдағы сияқты болып қапты. Жайды ештеңе қылмайды. Не болса да әйтеуір жеуге жарамды болып тұрған болды. Грильде бірінші дайындап отырмыз. Негізі былай айтқанда шашлыққа қарағанда тезірек піседі екен. Иә, бір-екі рет мында дайындап көрсең, енді уже келесі ретте керемет болып шығады. Біздің ана тауықтың бөліктері үлкен болып қалды. Сол себептен біз мынандай грильға пісіріп жатырмыз. Грильді үлкен бөліктерден пісірсе болады. Ал шашлыққа ол уже ұзақ піседі, сырты бар екен. Міне енді тауығымыз дайын болды. Негізінде кәуап болу керек еді, бірақ та енді бүгін гриль болды. Астырмай. Міне енді тәбетті ашатын тауық аяғы. Міне қараңыз, жаңбыр жауып жатыр. Соның салдарынан және біз мынаны жаптық, ол күйе бастады. Одан кейін әйтеуір быт-шыты шықты, және жаңбыр тіптен қатты жауып кетті. Сәл күйіп қалғаны болмаса, барлығы жақсы. Енді көрейік дәмін. Майзаға соғып отыр мен. Менің ойымша зираны кішкене көп қосып. Зира көп қосып. Бірақ білмеймін, Алиге зира көп. Кім ойлап жатса, неге мен жалғыз жеп отырмын деп. Біз жаңа жер қойдық. Али мен Алмаз жаңа жеп алған. Мен енді сіздер... Мен өзім зираны сезген жоқ мүлдем. Жоқ, мен қазір сезіп тұрмын. Әділ қараңдар. Қараңыз, дұрыстап тұрып пісті. Барлығы ішінде қызыл қаны жоқ. Қан жоқ, барлығы дұрыстап тұрып пісті. Сәл күйген болмаса барлығы жақсы, достар. Жаңбыр жауып жатыр, сондықтан тезірек аяқтайын. Барлығы дәмді шықты. Енді одан артық ештеңе керегі жоқ. Ең бастысы дәмді болды. Сізге ұнаған болса осы видеоға лайк басыңыз. Осымен аяқтамаймыз, қазір тағы да дайындаймыз. Оны келесі видеода көресіз. Ол үшін көбірек лайк жинасыз осы видеоға. Әдеттегідей мен футболкам астына мына жерде подписаться деген батырма пайда болады. Соған басыңыз. Қоңырау шоуын ұмытпаңыз. Қоңырау шоуын бассаңыз біздің жаңа видеоларымызды әрдайым ең бірінші болып көресіз. Сізбен болған Пазл Лайф арнасы. Менің есімім Әділ. Али. Мен Алмаз. Пазлға жазыл.